Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Бухгалтерлік есеп негіздері пәнінен сіздермен бүгін қарастыратын тақырыбымыз бастапқы бақылау бухгалтерлік есеп ақпараттық жүйесінің негізі деп аталады. Келесі сұрақтарды қарастырамыз. Есептегі бастапқы бақылау, бастапқы есептік ақпараттар мен тасымалдаушылар, құжаттар бастапқы есеп ақпаратының көзі ретінде, бастапқы құжаттарының мен олардың реквизиттерін толтыру тәртібін, құжаттарының жіктелуін, құжат айналымын басқару жүйесін ұйымдастыруды және есеп құжаттарын сақтау тәртіптері мен мерзімдерін сіздермен бүгінгі тақырыпта қарастыратын боламыз. Бухгалтерлік есептің негізгі ерекшелігінің бірі орындалған шаруашылық операциялардың міндетті түрде құжаттармен рәсімделуінде. Әрбір орындалған шаруашылық операция сол операция жасалған сәтте бухгалтерлік есеп құжаттарында рәсімделеді. Болып жатқан шаруашылық операциялар міндетті түрде әрбір шаруашылық процестер жаппай және үздіксіз бақылауды жүзеге асыруға мүмкіндік беретін заңнамалық норма болып табылатын құжаттау көмегімен міндетті түрде рәсімделеді. Құжаттау дегеніміз не? Құжаттау бұл барлық орындалған шаруашылық операцияның заңды түрде рәсімделгенін дәлелдейтін жазбаша куәлік болып табылады. Кез келген жаңағы шаруашылық субъектісі өзінің бухгалтерлік есебін жүргізу барысында барлық шаруашылық операцияларын бухгалтерлік есеп құжаттарында көрсетіп отырады. Операцияларды құжаттау бұл компанияның қаржы шаруашылық қызметін бухгалтерлік бақылаудың және оны бастапқы бақылаудың негізгі тәсілі болып табылады. Енді әрбір бухгалтерлік құжаттар ол тіркеуден өтеді, оның құқықтық мәні болады. Сондай ол бухгалтерлік құжаттар сақталуын бақылауға мүмкін болып табылады. Әрбір құжаттар жаңағы ұрлану фактісін, түрлі әрекеттерді, заңсыз әрекеттерді болдырмауға негіз болып табылады. Сондай ол аналитикалық мәні бар және ақпараттық мәні бар болып табылады. Бухгалтерлік есептегі әрбір құжаттың өзіне тән міндетті деректемелері, яғни реквизиттері бар болып келеді. Бұл реквизиттерді біз міндетті және қосымша етіп екі түрге бөлеміз. Мысалға, нысанның коды, құжат жасалған компанияның атауы, құжаттың жасалған күні, операцияның мазмұны, операцияның өлшеуіштері, лауазымды тұлғаларын аты жөні, көрсетілген жеке тұлғаларының қолдары, мөр деген сияқты деректемелер, реквизиттер, бұл құжаттың міндетті реквизиттер болып табылады. Ал қосымша реквизиттер, олар құжаттың нөмірі, компанияның мекен жайы, адресі, телефоны, сондай-ақ нұсқауға қатысушы тараптарының операция жасау кезінде жасалатын қосымша деректемелер бұл қосымша реквизиттер болып табылады. Құжаттағы міндетті реквизиттердің толық болмауы құжатты заңсыз деп тануға толық негіз болып табылады. Құжаттар міндетті түрде стандарттандырылған және біріздендірілген болып табылады. Енді біздің Қазақстан Республикасының қаржы министрлігі тарапынан бекітілген құжаттардың арнайы үлгілері бар. Міне, әрбір кәсіпорын сол үлгілермен жұмыс істеу қажет. Кәсіпорын өз қажеттілігі үшін құжаттардың арнайы үлгісін жасай алмайды. Ол баршаға ортақ, біріздендірілген және стандартталған құжаттар болып табылады. Бастапқы бухгалтерлік құжаттаманың бірыңғай нысандарынан біз қолма-қол ақша есебін жүргізуге арналған кіріс касса ордері және шығыс касса ордерін мысалға келтіруімізге болады. Олардың осы құжаттар стандартталған немесе біріздендірілген арнайы үлгіде құжаттар. Бұл құжаттағы бірде бір жаңағы деректемелерді, міндетті реквизиттерді кәсіпорын өз қажеттілігі үшін алып тастай алмайды. Осы бухгалтерлік құжаттарды дайындауға белгілі талаптар қойылады. Ол мынау
презентацияда көрініп тұр. Құжаттар міндетті түрде өз уақытында толтыру керек. Оларға ешқандай өзгерістер, толықтырулар, өшіріп қайта жазулар енгізуге болмайды. Құжаттарға карандашпен, басқа сиямен жазуға болмайды. Бухгалтерлік есептегі түзету әдістері бар, бірақ ол түзету әдістері банк және қолма-қол ақшаны есепке алуға арналған құжаттарға қатысты емес екен, тағы да ескерткіміз келеді. Бастапқы құжаттарда бос жолдар болмау керек, олар жабылу керек, құжатты дайындауға міндеттелген тұлғаның қолы міндетті түрде болу керек. Және құжат өз кезінде, өз мерзімінде толтырып, бухгалтерияға өткізіліп, заң міндетті жауапты тұлға қол қоюы қажет. Бұл бухгалтерлік есепке қойылатын, бухгалтерлік есептегі құжаттарға қойылатын негізгі талаптардың бірі болып табылады. Енді бухгалтерлік есептегі құжаттарымыз бірнеше түрге жіктелінеді. Мысалға, ол тағайындау бойынша әкімшілік, растау, бухгалтерлік есеп және біріктірілген болып бөлінеді. А құрастыру реті бойынша бастапқы және жиынтық болып бөлінеді. Операцияны көрсету әдісіне қарай біз бір реттік және жиынтық құжаттарды ажыратамыз. Құрастыру орнына байланысты біз ішкі және сыртқы құжаттарды ажырастырамыз. Ал толтыру әдісіне байланысты біз қолмен толтырылған және компьютерді қолдану арқылы толтырылған құжат түрлерін ажыратамыз. Әкімшілік құжаттар бұл операцияны жасауға арналған бұйрықтар болып табылады. Атқарушылық құжаттар жаңағы операцияның аяқталғандығын растайтын, бухгалтерлік есепте көрініс табуына негіз болып табылатын құжаттар. Оларға мысал шот фактура, аванстық есеп берулер мысал бола алады. Ал бухгалтерлік рәсімдеуші құжаттар ол мәмілені тіркеу басқа құжаттарда болмаған жағдайда немесе әкімшілік және негіздемелік құжаттарды бухгалтерлік есепте көрсету үшін дайындаған жағдайда бухгалтерлік есеп қызметкерлері толтыратын құжаттар. Сондай-ақ біріктірілген құжаттар осы аталған үш топтың барлығын ерекшеліктерін біріктіретін құжаттар оларға жаңағы материалдарды қоймадан алуға бұйрықтар мысал бола алады. Жинақтау реті бойынша құжаттарды біз бастапқы құжаттар және шоғырландырылған құжаттар етіп бөлеміз. Операцияларда көрініс табуына байланысты бір реттік құжаттар және жинақталған құжаттар етіп бөлімізге болады. Ал құрастыру орнына байланысты жаңа айтып өткенімізде ішкі және сыртқы құжаттар етіп бөлімізге болады. Толтыру тәсілі бойынша жаңаға атап өткенімізде қолмен жасалған құжаттар және компьютерлік технологияны қолдану арқылы жасалған құжаттар болып бөлінеді. Бухгалтерлік есеп бөліміне келіп түскен ішкі және сыртқы құжаттар бухгалтерлік есеп регистрларына енгізу дайындау үшін тексеріліп алдын ала бақылауға жатады. Оларды біз келесі жаңағы экрандағы схема арқылы жүзеге асыруымызға болады. Сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше.